COVID-19 вирустық инфекциясымен ауырғандарды қан плазмасы осы дертпен ауырып жатқан ауыр жағдайдағы науқастарды құтқаруға көмектеседі. Ауырып шыққан адамның қан құрамындағы плазмадан аталған ауруға қарсы антидене анықталып, ол науқасқа құйылатын болса, коронавируспен тезірек күресуге атсалысады. К нам обратилось порядка 25 человек. Осы уақытқа дейін бізге 25 адам келді. 25 адамның онында қан тапсыру мүмкіндігі жоқ. Себебі олардың қан диабеті, жүрек қан тамырларының патологиясы, қан қысымының төмендігі сияқты аурулары бар. Сондықтан олар донор болуға жарамсыз. Жалпы дәл қазіргі уақытта әртүрлі қан тобынан коронавирусқа қарсы иммунды плазмалар артығымен сақталып тұр. Біз оларды түрлі медициналық ұйымдарға беруге дайынбыз. Дердің қан талдауынан иммундық плазма анықталса, қан орталығына шақырат донор толықта тексерілген соң плазмафорез процедурасына жіберілет. Қан плазмасымен емдеу науқастың барлық көрсеткіштерін есепке ала отырып, қатаң түрде жүзеге асатын болады.